Бобслейдің біз білмейтін бір қыры спортшылардың құрал жабдықтары мен киімдерінің ерекшелігі туралы Mental Floss басылымынан оқи аласыздар. Мысалы, бобты басқарудың өзі бір өнер екен. Бобслейшілер мұзы жалтыраған сырғанақта сағатына 150 шақырым жылдамдықпен төменге құлдилайды. Зырқыраған шананы басқаруда оңай емес. Бала кезімізде шананың бағытын қалай өзгертсек, бобслейшілер де дәл осы тәсілді қолданады. Денесін қозғалыс ыңғайына қарай икемдейтін команданың өзге де мүшелері жетекшінің ырқына бағынады. Ал конькишілер үшін көзілдірік ауадай қажет болып шықты. Жүйрік спортшылардың мұз үстіндегі жылдамдығы сағатына 60 шақырымнан асады. Сондықтан күннен қорғайтын көзілдірікке ұқсайтын аксессуарлардың пайдасы орасан. Мұндай жылдамдықта алдыңнан соққан желге тіке қарау мүмкін емес. Тіпті көзге тағатын линзалар да кеуіп қалады. Мұз сынығы ұшатын қорқынышты кездерде болады. Басылым сөз арасында керлингке қажетті тасты неден жасайтынына да тоқталыпты. Керлинг табынушылары бұл тастың өте сирек кездесетін граниттен жасалғанын айтып ант су ішет. Бұл ерекше тас шотландиялық Эйлса Крейг аралында ғана кездеседі екен. Өзге тастармен салыстырғанда ылғалды мейлінше аз сіңіретін бұл гранит ұзақ уақыт қолданысқа жарамды. Бірақ басылым олардың уәжін теріске шығарыпты. Бүгінде Эйлса Крейг қорыққа айналған. Әрі 2002 жылдан бері мұнда гранит өндірілмейді. Керлинг тастарының удай қымбат болатыны да содан. Осы ойын түрі олимпиада бағдарламасына енгізілгелі бері керлинг тастарын дайындап келген Кай Скотланд компаниясы әрбір тасқа 1,500 доллар ақы алыпты. Әлемнің бірінші ракеткасы Каролин Возняцкийдің жұлдызы жанды десек артық айтпағанымыз. Жуырда ол үлкен дулыға турнирін алғаш рет жеңіп алып, қазір WTA рейтингінде бірінші орында тұр. Жеңіске желпінген спортшы тенниспен қош айтысқан жағдайда немен айналысатынын да жасырмады. Теннис World басылымындағы сұхбатында ол триатлонмен айналысқысы келетінін айтыпты. Бұл спорт түріне қаншалықты екендігімді әзірге білмеймін, бірақ тенниспен қош айтысқан соң триатлонда да бағымды сынап көргім келеді. Бұл үшін әрине бабында болуым керек. Қазір бұған толық жағдай жасалған. Ендеше неге байқап көрмеске, дейді Возняцкий. Теннис World басылымындағы сұхбатында ол Пхенчхандағы қысқы олимпиадаға зер салып жүргенін де жеткізіпті. Шаңғы тебуге құмар болса да олимпиадаға қатысу оңай еместігін айтады. Өйткені жылдамдығын арттырған кезде күйгеліктеп қаты қобалжитын көрінеді. Ұлттық баскетбол қауымдастығының баскетболшысы Денис Шрёдер енді немістің Ловен Брауншвейг клубына иелік етпек деп хабарлайды Спокс. Брауншвейгте дүниеге келген баскетболшы осында спортпен кәсіби түрде айналысты. Ал 2013 жылы ұлттық баскетбол қауымдастығының драфтында 17-ші нөмірмен өнер көрсеткен оны Атланта таңдап алады. Мен командаға қаржы жағынан көмектескім келді, сондықтан осындай шешім қабылдадым. Менің мақсатым неміс баскетболының үздік бестігіне кіретін мықты клуб құру. Брауншвейг туған жерім, енді өлкені өркендету үшін тер төгемін, дейді Атлантаның 24 жастағы ойыншысы. Армения шахмат ойынының әлеуетті державасына қалай айналды? 2011 жылы бұл елдегі мектеп бағдарламасында шахмат ойынын үйрету міндетті пән ретінде енгізілді. Армениялық жас шахмат жұлдыздарымен жақынырақ танысу үшін BBC тілшісі Эмма Левайн әйгілі Тигран Петросян атындағы еревандық шахмат үйіне арнайы барыпты. Имаратқа кіре берісте 1963-1969 жылдар аралығында шахматтан әлем чемпионы Тигран Петросянның бюсті орнатылған. Армения үшін шахматтың орны бөлек. Тиграның жеңісі үлкен бетбұрыс әкелді. Небары 3 миллион тұрғыны бар Армения өзін гроссмейстері әлемдегі ең көп еліміз деп мақтана алады, дейді армяндық шахмат академиясының президенті Сымбат Опутян. Армения президенті Серж Саргасянның қолдауымен ол мектептерде шахмат пәнін міндетті түрде енгізу керек деген бастама көтерді. Қазір шахмат үйіндегі қарбалас біртінбайды. Ғимараттың екінші қабатындағы ұзын үстелдерге шахмат тақталары жағалай қойылған. Мұнда 100-ге тарта балақай теңбіл тақтаның қыры мен сырын меңгеруде. Бүгінде армян мектептерінде 3000-нан астам білікті шахмат оқытушысы сабақ береді. Көптеген елдерде осы бастаманы үлгі қылуға тырысады, дейді Путян.